балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Сәлеметсіз бе, апа? Рахмет, бәрі жақсы. Ой, бұйылғы көктемнің ыстығай. Көктем бұйыл ерте келді ғой. Иә, ыстықтан аяғым ісініп кетті. Тезірек босансам ғой. Көктемге туған балалар мықты болады дейді. Күннен, жарықтан қуат алады дейді. Сенің де ұлың қуанышқа бөленеді. Байқаймын, көп жылайсың. Жүктілік кезінде жылаған зиян. Бұл қыс ауыр болды ғой. Бірақ аман есен шықтыңдар ғой. Айтақша, радионнан хабар бар ма? Жоқ. Оның Сеулде екенін білем. Танысым қоңырау шалып айтты. Радионның дәті қалай шыдап жүр екен? Анасының қайтыс болғанынан да әлі бейхабар шығар. Телефон ауыстырып тастады, бітті. Бауыржанда қанша байланысқа шыққысы кел. Олай іздеді, бұлай іздеді. Егер радиом білсе, келер еді. Сен солай деп ойлайсың ба? Бәлкім, Анна шын менің туғаным емес деп жатқан шығар. Шында да Анна оның туғанын анасы емес қой. Ай, Анна, Анна. Радионды жанындай жақсы көруші еді. Жоқ, олай демеңіз. Радионды анамызды жақсы көретін. Таня. Сен бұл қыста қатты өзгеріпсің. Бұрын суық, адамға жұғымсыз едің. Бәлкім түсіңе бірдеңе кірген болар. Иә, әкеме қатты алаңдап жүрмін. Сіздерге көп рахмет. Бүкіл отбасыңызға рахмет. Маринаға қарайласқандарыңыз үшін де. Үлкен рахмет. Оған мектебін қаладан бітіруге жағдай жасағандарыңызға рахмет. Қой енді жылағанды. Қиын жағдайда көршің көмекке келмегенде кім көмекке келеді? Әрқашан осылай болған. Өмір деген осылай дөңгелейді. Елдің бірлігі де осы татулығымыздың арқасында. Қорқынышты түстер көріп жүрмін, Әмин апа. Осы жолы босануға қорқам. Түс түлкінің боғы. Көп нәрсе ойлайсың. Радион қаландайсың, қызыңды ойлайсың. Сосын түсіңе әр нәрсе кіре береді. Ал балан бауыршан, сен өзіңнің дүниеге келуіңнің сыр ашылғанда бекен бол. Сен қазақ емес, кәріссің. Әрине, сен үшін аспан аударылып жерге түскендей болады. Тегің де, тағдырың да, қаның да, атың да өзгеріп кеткендей болады. Бірақ есіңде болсын. Өмірде қандай жағдай болмасын, жақындарыңнан қол үзбе. Сонда ғана аяғыңнан тік тұрып, өміріңді бір қалыпқа келтіре аласың. Жақсы жазыпты. Дұрыс. Радион бұл сөздерді естісе, не дер екен? Ол жағын білмедім. Радионның түсінігінде адамдар бір-біріне шау. Ешкім ешкімге сенбеу керек.
Әрқашанда адам баласы жалғыз жүру керек дейді. Ал бүкіл әлем жекелеген адамдардың мүддесіне қызмет етеді дейді. Сендер бірге туған, егіз болғандарыңмен әр түрлісіңдер. Мен қазақ емес кәріс екенімді алғаш естігенде бір ай өз-өзіме келе алмай жүрдім. Сосын ойладым, дақыр осылай болған екен, енді басқа амал жоқ, көнуге тура келеді. Қайта екі елдің мәдениетінің иесі болдым, рухани байыдым. Оған ешкім де кінәлі емес қой. Қайта мен сіздерге алғыс айтуым керек. Бірінші кезекте анама, өйткені ол менің баға жетпес байлығым. Ал Родион екеумізге келсек, ол екеуміз енді нағыз бауырлардай тату тәтті өмір сүре алмайтынымыз өкінішті. Бауыржан, балам, әніңмен ортақ тіл табысуға сенің ақылың жеткілікті деп ойлайым. Василий ағай, мен кездескісі келіп жүрген кімдер олар? Айтпадыңыз ғой. Бауыржан. Олар өте әскер адамдар. Кореядан келген бизнесмендер, ауыл шаруашылығымен айналысады екен. Егордың серіктестері. Егор оларға сен туралы айтқан еді. Бірден өзіңмен танысқылары келіпті. Да, жақсы екен. Егер бағытымыз бір болса, бірге жұмыс істеп кетерміз. Бала, сен де немеремнің бар екеніне сондай мақтанам. Ал, Таня, перзентханаға апаратын сөмкені жинауымыз керек. Иә, Сабира, жиналу керек. Ескі халатымды тауып алдым. Халат тауып алды. Міне, саған қажетіңнің бәрін сатып әкелдім. Рахмет. Сабира, сен маған көп жақсылық жасадың. Мен мұны ешқашан ұмытпаспын. Ой, қойшы. Саған бәрібір сенбейм. Неге? Өйткені сен хамелеонсың. Сен екі жүздісің. Сен тәкаппарсың, сен ешкімді менсінбейсің, сен ешкімді адам құрлы санамайсың. Тек басыңа күн туғанда ғана сүттен ақ судан таза бола қаласың. Адамның бәрі өзгереді, Сабира. Ешкімді сөкпе. Мен де қазір өзгердім. Сен өзгердім деп ойлайсың ба? Ертең босанғаннан кейін көреміз. Балаңа тағы ақша қажет болады. Сен тағы Бауыржанды жағалайсың. Сен қандай болдың, сондай болып қаласың. Таня, сен мені тыңдап тұрсың ба? Әрине, сәбиіңнің саулығын тілейм. Бірақ ертең босанғаннан кейін бірде бір адам оның Бауыржанның баласы екенін білмеу керек. Ант етші. Ант етем. Мен ешкімге ешқашан тіс жармаймын. Миша, жүрсінші сен кезегін.
Миш, не болды? Анна түсіне кіріп жүр ме? Жоқ. Басында кіретін. Қазір жоғалып кетті. Радионнан ешқандай хабар жоқ. Мен қазір қос қанатынан қатар айырылған құстаймын. Қандай қорқынышты екенін білсең ғой. Қанаттарынан айырылған құс. Я, жағдайын қиын екен. Жақындарынан айырылған соң. Солармен бірге өмірмен қоштаса бастайсың. Эмма көз жұмғанда, сен қандай күй кешіпсің? Айтшы. Басында орны ойсыраған. Кейін үйрендім ғой. Әрі қарай ше. Сосын Эмма күн сайын түсіме кіретін болды. Мен сөйлесіп жүрді. Мен деді, солай болса ғой. Миш, мен саны айтып тұрмын ғой. Ішінен тынба. Сары ойымға, салымға болмайды. Қолымнан келгенше тырысып жатырмын ғой. Сен неге өз-өзіңді қинап отырсың? Кішкене айналаңа көз жүгірсеңші. Не болып жатыр? Мысалы, Сеулде Костя мен Ираның жағдайы қалай болып жатыр екен? Костя мен Ира соңғы кезең өтті. Қорытындысын кейін айтады. Татьяна жақында босанады. Немере Марина көп замай келуі керек. Ол биыл мектепті бітірді ғой. Міне, көрдің бе, Миша, көрдің бе? Бәрі жанына жиналып жатыр. Миша туысқандарында ойла. Сосын нана түсіне кіретін болады. Солай, ойлайсың ба? Мен тек ойламайын. Анық білемін, Миш. Әйелі өлген еркектер аз. Жесір әйелдер көп. Олар көп қиналмайды. Әйелі өлген еркектер қанатсыз құс секілді. Сен дұрыс байқағансың. Петр, сені қадырас. Балаларым үшін өмір сүруім керек. Анна да мұны қолдар еді. Міне, Миха. Миша, міне, дұрыс болды. Жүрсеңші сен кезегін. Жүр. Сәлем, Костя. Қалың қалай? Сәлем, Костя. Ахмет, жақсы. Мырза тауда қандай жаңалық? Бәрі жақсы. Туыстарымыз бен достарымыз Иранның хабарын күтіп отыр. Listen, Костя. Тыңда, Костя. Ауру қан жасушаларын және жілік майын ыдырату үшін көп мөлшерде химиотерапия немесе радиотерапия қажет. Мұндай емдеу түрі тек ақауы бар жасушаларды ғана емес, сау жасушаларды да зақымдайды. Осылайша кейбір лимфомаларды және қатерлі ісіктің кейбір түрлерін емдеуге қолданылатын агрессивті химиотерапия жілік майының жасушаларын бұзады. Жілік майын ауыстырып салу дәрігерлерге мұндай ауруда интенсивті химиотерапия немесе сәулемен емдеп, соңынан ауру немесе зақымдалған жілік майын сау жілік майына ауыстыруға мүмкіндік береді. Емдеудің тарихына тоқтағаным үшін кешіріңіз, бірақ мен сізге Ираға жасалып жатқан отаның маңыздылығын айтқым келді. Ол сонша нәзіктігіне қарамастан өте мықты қыз болып шықты. Мен қазір оның жағдайы дұрысталып келе жатқанын растаймын. Демек, Ира жақсы болды ғой? Жақсы. Демек, бәрі жақсы бола ма? Я, жақсы болады. Ира өмір сүреді ғой? Я. Ира Зоки. Окей. Доктор Зоки. Окей. Мырзатау Оки. Қазақстан Оки. Корея Оки. Біз өмір сүреміз.
Yes. Рахмет. Рахмет сізге. Thank you. Анашым? Марина, қызым. Келдің бе? Анашым, шында ол кетіп қой? Мариночка, сені қатты сағындым ғой. Саған қарайыншы. Мектепті бітіруіңмен құттықтаймын. Анашым, мен мектепті бітірдім, бірақ жалғастырамын деп ойламаймын. Қалай жалғастырмайсың? Не будешь? Маған ештеңе айтпадың ғой. Оқуға уақыт жоқ, жұмыс істеу керек. Екеумізге қарайтын адам да жоқ. Мен бауырымды өсіп келе жатыр. Бауыржан ағай саған көмектесуге уәде етті. Анашым, бауыржан ағадан ақша сұрауды доғарайықшы. Иә, түсіндім. Сабираның әпкесі Бағила сені райыңнан қайтарған ғой. Анашым, мен өте тамаша отбасының қолында тұрдым. Олар көп жұмыс істейді, қыдырып та үлгереді. Әкең хабарласқан жоқ па? Анашым, әкеміз бізді көргісі келмесе, онда іздеудің қажеті де жоқ деп ойлаймын. Неге? Ол сенің туған әкең емес пе? Анашым, білесің бе, мен бұл туралы көп ойландым. Егер де адамды шын сүйетін болсаң, онда қалған жеріне жібере беру керек. Егер де келсе, онда шын сүйеді, келмесе, онда амал жоқ. Ал, меніңше бәрі жақсы өткен сияқты. Кәрістер саған риза. Сен олардың ұсыныстарын қабылдайсың ба? Әрине, Василий ағай. Енді екі жақ серіктес болып отырып, өз міндеттемелерімізді орындай алсақ, онда Мырзатаудың болашағы зор деп ойлаймын. Бәрі жақсы болады. Ойлағаның орындалса екен. Кешіріңіз. Костя ғой. Алло, Костя, қалайсыңдар? Иә, бәрі жақсы. Не дейсің? Ира жазылып келе жатыр ма? Мәссаған, қуаныштымыз. Айтам, бәрін айтам. Керемет жаңалық екен. Иә, қуаныштымыз. Ал енді емдеуің біткесін, аман есен келіңдер. Біз сендерді күтеміз. Бізде бәрі жақсы. Келген соң есте жатарсың қалған. Иә, күтеміз, келіңдер. Жақсы. Естідіңіз ғой? Ирамыз жазылып келе ме? Иә, жазылып келе жатыр дейді. Мен сондай бақыттымын. Рахмет саған. Василий ағай, маған не үшін рахмет айтасың? Сенің бар болғаның үшін, менің немерем болғаның үшін, өз еліңнің мақтан тұтарлық нағыз азаматы болып өскенің үшін. Қызым, соңғы кездері неге күйгелек болып кеткенсің? Қуанатын несі бар, апа? Жақында Татьяна босанады. Оған бізден басқа кім қарайды? Иә, солай. Ал қорқынышты не бар? Қалай несі қорқынышты? Біз күні-түні Татьянаға қызмет жасаймыз. Оны асырап отырмыз, ақша береміз. Бауыржан Маринаға Татьяна арқылы ақша салады. Енді ұл туады. Оны аяғынан бізден басқа кім тұрғызады? Тыңдашы қызым. Марина да өмірге келетін сәби де Бауыржанның балалары емес пе? Баяғыдан байбалам салу керек еді. Енді не? Оларға туған әкесі көмектеспегенде кім көмектеседі? Өмір бойы олардың әкесі радион болған. Енді жаныңды жегідей жей берме. Ауырып қаларсың. Сәлеметсің, тәте. Ой, Марина, сәлеметсің бе. Сәлеметсің, бап. Айналайын. Бағила телефон соғып сенің шыққаныңды айтып еді. Келгенің жақсы. Мен сіздерді қатысамын кеттім. Қаладағылар қалай? Бәрі жап жақсы. Мен сіздерге сыйлықты жіберді. Бәрін дүкеннен өзіміз сатып алдық. Ой, білесіздер ме, мен нанды қазір жақсы жаймын. Мұтсың ба? Сен шынымен үйрендің ба? Бағила айтқан, Марина сондай пысық. Айтқан нәрсенің бәрін қағып алады деген. Байла Татьяна маған бәрін үйреткен. Қолымнан қазір бәрі келеді. Қажет болса мен қазір сіздердің киімдеріңізді үтіктеп берейін. Сосын еден жуып шығайын. Ал сіздер демалып, сыйлықтарды ашып көре беріңіздер.
Қой, Марина, жолдан шаршап келдің. Бағила ғой, тустарын бәрін жұмысқа салып қоя. Марина келді, сәлем атқа. Мен сені қатты сағындым. Сәлем ермек, мен де сен қатты сағынып кеттім. Мира, жаным, бүгін қалың қалай? Жақсы көстім. Мен үйдегілеріме сөйлестім. Біз ұлдар емес, бауыржан аға анамыздың бет басына ескерткіш тас қойыпты. Тіпті төртінші дастарханды да жасап беріпті. Қиын ғой. Сен қатты қағарып тұрсың ба? Жарайды, сен ойлама. Ең бастысы жазылып кетші. Тағы қандай жаман жаңалық бар? Жаңсын, сенге тек қана жамандық төлесін, а? Сен бүгін дәрігермен сөйлестің ғой? Е, сөйлестім. Осыған не деді? Дәрігер бәрі жақсы болады деді. Сенің денсаулығың түзеліп келе жатыр деді. Мен саған сенбеймін. Бастапқыда сен менен диагнозымды жасырдым. Енді сен маған денсаулығымның түзеліп келе жатқанын айтып тұрсың. Сен маған өлетінімді айтуға қорқып тұрсың ба? Менің енді қанша өмірім қалды, айтшы. Шының айтшы. Мен енді қанша өмір сүретінімді білгім келеді. Ира, жансың, сен әлі 100 жасайсың. Өтінем, уайымдамаш, бізде бәрі жақсы болады. Сәлем, Таня. Сәлем, бауыржан. Қалың қалай, жақсы ма? Жақсы. Жанымда отыра тұрасың ба? Отырайық. Мен ешкімді көрмейм, ешкіммен сөйлеспейм. Көңіл күйің жақсы ғой. Жайнап тұрсың. Кәрістермен кездестім, келіссөз жүргіздім. Мырзатауда шағын орта кәсіпті дамытуға ақша салатын болдым. Керемет жоспарлар күтіп тұр. Құттықтаймын. Сен ғажап жансың. Мен сенен сұрайын дегенім, қалада босаң келе ме, әлде осында ма? Маған бәрі-бір. Сен жанымда болсаң болғаны. Жарайды, мен кетейін. Мишағайға жолым керек. Сау. Миша ағай? А, мұнда екенсіз ғой. Қалайсыз? Бауыржан, қалайсыз? Төрлет. Жақсы. Е, өзіңіз қалайсыз? Денсаулығыңыз қалай? Да, ақырында жүріңіз ғой. Мен сізге егіндікті көрсетейін дегем. Ол жерде қазір жұмысшыларым жұмыс жасап жатыр. Аня тәте армандаған барлық ауыл шаруашылық дақылдарын түр-түріне егіп қойдық. Өзіңіздің көзіңізбен барып көріп қайтсаңыз болады. Бауыржан, рахмет. Сен бізге көп жақсылық жасап жүрсің. Мен сізге айтсам ба, айтпасам ба деп шешіле алмай жүр едім. Радион туралы бір әңгіме істедім. Айтшы, не болыпты? Таныстарым Сеулге барып келген. Сол жерден радионды көріпті. Қатты уайымдап жүр дейді, ішкілікке салыныпты. Мен бұл жағдайды көріп тұрған бейжай отыра алмайтын сияқтымын. Құдайым ай, радион өзін өзі өлтіреді ғой. Мишағай, уайымдамаңыз. Мен осы жұмыстарымды аяқтаған соң міндетті түрде Сеулге барып, бауырымды тауып келем. Бауыржан, балам. Оны қалайда іздеп тапшы. Табам. Костя.
Радио. Сенсің бе? Құдайым ау, қайдан жүрсің? Сен осы емханада Иринаны емдетіп жүр деп таныстар айтты. Үйден соншама шалғайда кездескенімізге қараш. Осындай да болатын ішек. Сен сонда мені әдейі деп келдің бе? Иә, солай. Өнімді көрейін деп. Сағындым ғой. Радион, түрің не болып біткен? Не істеп жүрсің? Ішем. Ішімдікке салынып жүрім. Мені отаным қандай болсам да қабылдайды. Сен одан да үйде не болып жатқанын айтшы. Таня егіз тапқан шығар. Атанам мені қарғап сіледі ме? Сен әлі ештеңкені білмейсің бе? Не білуім керек еді? Анамыз қайтыс болып кетті. Не? Қашан? Сен Сеулге кетер алдында. Мен неге білмедім? Сенмен ешкім байланыса алмады. Амансыңдар ма, сүйікті ұлдарым, Радион және Бауыржан. Мен сендерді қатты жақсы көрем. Біз отанымыздан шалғайда болғандықтан, біз көресарам өз-өзімізге отан бола білуіміз керек. Сөзім қанша қисынсыз болса да, шындық осы. Бұл нені білдіреді? Бұл өз құндылықтарының өзіндік жүйесі болу керек деген сөз. Ол кісінің адамгершілікпен өне келіпке қаншалық мән беретін есіңізде ме, Ишағай? Иә. Әрі қарай оқи бер. Сосын жауапкершілік, мінез, төзім, және әрине еңбек. Жат елде бізді тек еңбек құтқарады. Осы тұрғыда Қазақстан, туған жеріміз, бізге еңбекпен, өзіңді арман мен үмітіңді іске асыруға керемет мүмкіндік берді. Осылайша біз нағыз отанымызды таптық, жан дүниемізбен, жүрегімізбен, және бізді қоршаған адамдармен де. Сондықтан, Мишағай, күдеріңіз бізбеңіз, уайымдамаңыз. Бұл хатты тек Радион екеуімізге жазған жоқ. Бұл хатты сізге де арнап жазған. Иә. Дәл солай. Ол дүниеден мені бақылап, қарап жүр. Солай ма? Әрине дұрыс айтып отырсыз. Сондықтан, күдеріңізді үзбеңіз. Өмір сүруді жалғастыру керек, Мишағай. Сәлеметсіз бе? Марина ұзақ жоғалды. Сіздерде емес бе? Жоқ. Таня, басталды ма? Иә. Балғанға телефон соқ. Толғағы басталды. Алло, Бауыржан? Татьяна босанайын деп жатыр. Аурухана апару керек. Кішкене шыдай тұр. Қазір перзентханаға барамыз. Мен ол кісінің жоқ екеніне сенбеймін. Биыл қыста, күзде біздің отбасымыз үшін қиын болды. Әкеміз ауылда, мен әрімен мұнда, сен жоғалып кеттің. Татьяна мен Марина қыдар лифтерін бойында. Мен үнемі отбасында өзімді бөтемін деп санайтын. Барлығыңа, саған да, апама да, әкеме де бөтем болдым. Атанымыз сені қатты жақсы көрді ғой. Солай да шығар. Бірақ оған мен сенбейтінмін. Өйткені мен өзімнің асыранды екенімді білдім. Ал сен туғанда, мен саған қызғанатын болдым. Радион,
Мен сені туған ағамдай жақсы көрем ғой. Білем, Костя. Білем. Бұл менің мәселем болатын. Айналамда не болып жатса да, мен тек өзімнің шайтаныма сенетінмін. Ал өскен кезде, Бауыржан Қыдыралиевпен бітпейтін текетіреске тап болдым. Барлық жарынан және барлық жерде, спортта, махаббатта да. Одан кейін бәрі өзгерді ғой. Иә, мен сабырға келдім. Өзімді Қыдыралиевті жеңгендей сезіндім. Мықтымын деп ойладым. Кейін Татьяна екеуміз отбасын құруды шештік. Сен отбасында ең басты адам болдың. Мен сенен үлгі алдым. Сен бізді асырадың. Ал мен қанға бас болдым. Анам сені менен артық жақсы көрді. Білем, солай болды. Сосын мен Марина менің туған қызым емес екенін білгенде жаным ұстады. Өзіме ештеңе істей алмадым. Бір жағынан пакта мені қуып жіберіп, орныма Бауыржанды қойды. Сөйтіп бәрін тастап осында келем деп шештім. Әрі қарай не болса о болсын дедім. Бірақ мен апам туралы өнемі ойлайтынмын. Қоңырау шалып, сөйлескім келетін. Кешірім сұрағым келетін. Енді міне, ешқашан солай істей алмайтын болдым. Ешқашан. Қатты ауырып тұр, Сабира. Шыдамым жетпейтін сияқты. Оны қайдан шығардың? Бәрі жақсы болады. Сен бірінші рет босанайын деп жатқан жоқсың ғой? Бұл жолы бәрі басқаша. Маринаны туғанда қорықпап едім. Қазір қорқынышты. Таня, Сабира, не болды? Бауыржан, келдің бе? Тезірек барда заттарын жинап көлік қойып тұр. Мен апарған заттарды қайда қойдың? Менің жатым бөлмемде, сөреде. Тезірек. Қалайсың? Бауыржан, қатты қорқып тұрмын. Келгенің жақсы болды. Қорқпа, қазір перзентханаға барамыз. Ойымдама. Бауыржан, саған маңызды бірдеңе айтқым келіп тұр. Мені барлық үшін кешірші. Кешірім не үшін сұрайсың? Радионы екеуіңді алдағаным үшін кешір. Сабираңды ренжіткенім үшін. Сенен бала туып, бірақ бірге өмір сүрмегенім үшін кешір. Мұның бәрі күнә ғой. Жарайды, қазір оны ойлайтын уақыт емес. Бәрі жақсы болады, Таня. Уайымдамашы тек, уайымдама. Ең бастысы, мен сол кезде радион мен Корея үшін, оның ақшасы үшін қашып кеткен жоқпын. Мен радионды сүйгенмін әр қашан. Және оны мен шаңырағымда шайқалтқым келмеді. Ал мен сені сүйгем. Бірақ тағдыр мен Сабира алысты. Бауыржан, мені тастамашы. Қорқып тұрмын. Бәрі жақсы болады, Таня. Қазір. Әкеміз неге келмей жатыр? Ол бізді бір жолы тастап кеткен бе? Енді анам не істемек? Ананды қазір перзентханаға апарады. Ол сонда сенің бауырыңда шайбарақат босанады. Ешкімге керек жоқ бауырым ба? Дәл өзім сияқты. Осы адамдар не үшін босанады? Балаларында сап кетсе. Мен мұқият тыңдаш, Марина. Сен тастанды бала емессің. Әкең сені жақсы көреді. Ол тек қалай тығырықтан жол табарын білмей жүр. Сол себепті өзін бақытсыз сезінеді. Түсінесің бе? Ол сенің оны сондай күйінде көргенін қаламайды. Ал бәрі реттелген соң, оның міндетті түрде саған қайтып келеді. Болды.
қабағын аш. Мен ауылымды жиі еске алам. Сағынып жүрмін. Родион? Сіз бе? Қорықпа. Мен қазір баяғыдай қорқынышты емеспін. Қазір жағдайымда жақсы емес. Аға. Дәрігер бізге бүгін ира жазылады деді. Біз ауруды жеңдік. Керемет. Ира, мені кешірші. Сен жарадың. Костяң да жарады. Сендерге сенбегенім үшін кешіріңдер. Әрине, бәрі жақсы болады. Аға, сен бізбен бірге ауылға орал. Мырзатауға келген кезде бәрі орнына келеді. Ұнатпа, сені Марина күтіп отыр. Өз әкесін күтіп отыр. Бауыржан. Татьяна босанған соң не істейміз? Сәбира, осындай дұрыс. Не сөз бұл? Анда Таня жатыр болса, қиынал. Ал сен мұнда оның кейін өмір үшін шешім шығарып отырсың. Ең болмаса әйел ретінде аясап шоғын, не күйеуі жоқ жанда, не туыстары жоқ. Жарайды болды. Мен бәрін түсіндім. Мен тек алаңдап отырмын. Әдетте екінші баланы тез босану үшін. Әл біз мұнда отырғанымызға шығады. Отырғанымызға 3 сағаттай болды. 3 сағат? Неге? Қысыл екен. Не ешкім шықпайды, не ешкім ештеңе демейді. Неге сонша ұзақ болып кетті? Таня босынарда осылай толқым деп ойламап. Бұрын Татьяна мен қарым-қатынастарың дұрыс болмаған деп естіп ем. Иә, Татьяна Бауыржанға күйеуге шықпақ болған. Той түсінде Родионмен қашып кетті. Біздің тарихымыз осындай қысқа, әрі мұңды. Ал қазір Таня менің туған шөберемді босанайын деп жатыр. Құдаймай. Өмірде мен әлденеге таң қалуды ұмытқам. Мен мұндай бақытқа лайық емеспін ғой. Лайық емеспін. Таняға не болып жатыр екен? Бір түрлі мазасыздан тұрған. Амина? Естіп тұрсың ба? Бәрі де жақсы болады дейді. Жанаға, сіз неге жылап тұрсыз?
Марина. Қызым. Анам қалай? Ұсанды ма? Марина. Сенің енді бауырың бар. Қандай жақсы. Жақсы ғой ол. Ал анам жақсы ғой, а? Сабира, ты себе? Анам, она и рука.